Армысыз қадырлы көрермен, жетсі орнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Сөз басын жағымды жаңалықтан бастайық. Шығыс Қазақстан облысы қызыл аймақтан шықты. Сала мамандарының айтуынша өңірде коронавирустың таралу қарқыны бәсеңдеген. Ал республика бойынша өткен тәулікте 770 адам инфекция жұқтырды. Қадырлы көрермен, біз 20 минут уақыт аралығында тікелей эфирде сіздер үшін қызмет етеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. 40-0109 біздің байланыс нөміріміз, экранның төменгі жағында көрсетілген. Ал студия қонағы Алматы облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің бөлім басшысы Асхат Айтмолдаұлы. Асхат мырза, қош келдіңіз. Кеш жарық. Енді мынау соңғы 2 жыл көлемінде салық рақымшылығы деген тіркесті жиі еститін болдық. Бұл енді былтыр басталғанын білеміз, биыл да жалғасын тауып жатыр, солай ма? Иә, өздеріңіз білетіндей былтыр салық рақымшылық болды, бірақ бұл рақымшылықты көп халық пайдалана алмады. Сол себептен президент биылғы жылды тағы да рақымшылықты созды. Былтырғы ала алмаған себебін айта кетіңіз. Былтырғы кейбіреуінің жағдайы, финансовый положение ғой, жағдайы келмеді, кейбіреуі сол уақытылы төлей алмады. Сол себептен олар ілінбей қалды. Биыл соларға тағы мүмкіндік бар. Иә, енді мынау айта кетейікші, бұл осы пандемияға байланысты ма? Жоқ, бұрыннан осы халықтың мынау әлеуметтік жағдайына байланысты біз осы рақымшылық жасайық дегеннен туған дүние ме? Пандемияға дейін болған жоспар. Өзі анда-санда... Биылғы жалғасып отырғанын айтып отырмыз. Жоқ, былтыр жоспарланған болатын. Былтыр бітетін кезде жоспар бойынша осылай болу мүмкін деп үміттенгенбіз. Яғни президент қолдап, оны биыл рақымшылықты қайтадан созды. Осы халық пайдалансын көбірек деп. Бұл енді жаңағы мүлік дейміз, көлік, жер салығы осының барлығын қамтиды ма? Кішкене ашып айта кетсеңіз. Бұл жерде салықтық рақымшылық жеке тұлғаларға арналған, яғни жеке тұлғалардың салығы жаңа жер, мүлік және көлік салығы. Көлік салығы, яғни бүгінгі күнге дейін есептелген өсімпұлдардың бәрі шегеріледі. Негізгі сомасын төлеген жағдайда. Ал жер, мүлік ол 2019 жылғы міндеттемелер бойынша туындаған қарызды қоспағанда, оған дейінгі қарыздарды төлеген жағдайда өсімпұлдар шегеріледі. 19-ды қоспайтын себебіміз, өйткені 19-дың төлеу мерзімі биыл 20-шы жылдың 1-ші қазанында болды. Яғни 1-ші қазанда 2019-дың салықтары есептеліп, қондырылды дербес есепшотқа. Асеке, осы жерде мынау біздің халықтың енді көпшілігіміз, халықтың ішінде бізде бармыз, сізде барсыз дегендей. Бірақ сіздер осы салада жүргеннен кейін, өтір нүктесіне дейін білесіздер. Осы жерде біз тамашалап отырған көрерменіміз үшін анықтап айта кетейікші. Бір жылдық салығымызды, жаңа ол мүлік болсын, ол көлік болсын, ол жеріміз болсын деген сынды, төлеу уақыты, мерзімі қай айдан қай айға дейін? Егер қай айдан дейін біз төлемесек, ол жаңа өсімпіл қосылып кетеді. Осы жағын ашып айтып берейікші. Енді жер және мүлік салығын айтатын болсақ, ол 20-шы жылдың салығы келесі жылдың 1-ші қазанына дейін есептеледі. Сол 1-ші қазанына дейін төлеу керек жер мен мүлікке қатысты. Иә, анықтап алайық. Яғни жаңағы жердікін, жердің салығын біз 20-шы жылдың, мысалы үшін жыл басталды, 21-дің қазанына дейін созсақ, сол екі аралықта төлесек, ол екі аралықта өсімпұл есептелмейді. 1-ші қазанға дейін төлеу керек. Биыл мысалы 20-шы жылы 2019-дың салықтары есептеліп отырғызылды. 1-ші қазанынан бастап уже өсімпұл есептеліп отыр 2019 жылғы міндеттемелер бойынша. Ал көлік салығы бойынша ол 31-ші желтоқсан, ағымдағы жылдың 31-ші желтоқсанын төлеу керек. Яғни 19-дікін былтыр 31-ші желтоқсанға дейін төлеу керек болатын. 31-ші желтоқсанға дейін төлемегеннен кейін қазір өсімпұлдар өсіп отыр. Біздің халық осы көлік салығын негізінен өзі есептеп, өзі төлеу керек салық кодексі бойынша. Олар бізден хабарлама күтеді. Хабарлама күткеннен кейін біз есепшотқа отырғызғаннан кейін бар хабарламаны жібереміз. Яғни ол хабарлама келді дегеннен кейін өсімпұл уже есептеліп жатыр күнделік деген сөз. Сол себептен өз беттерімен салықты есептеп 31-ге дейін төлеу керек. Өз бетімен деп қалдыңыз. Өз бетімен халық өзінің салығын қалай есептеп шығады? Енді қазір әртүрлі электронды сервистар істеп тұр бізде. Оның ішіне калькулятор деген бар, ана электронды сервистердің ішіне KGD.gov деген сайтымыз бар. Соның ішіне кіріскен калькулятор бар. Сонда электронды сервис деген бар. Сол жерде өзінің көрсеткіштер бар, машинаның жылы, неше айға, соны кіргізесіз, қай кезден бастап тіркеуде тұр, соны кіргізесіз. Содан кейін автоматты түрде сомасын есептеп шығарып береді.
Ал енді мынау жаңағы салықтан жалтарғандарға қандай шара қолданасыздар? Әлде бұл сіздердің құзыреттіліктеріңізге жатпай ма? Әрине, біздің құзыретке кіреді. Біз салықты есептегеннен кейін өсім хабарлама жібереміз. Хабарлама жіберіп, 30 жұмыс күн күтеміз. 30 жұмыс күн ішінде салық төлеуші өз еркімен оны төлеу керек. Ол төлемегеннен кейін 5 күннен кейін біз налоговый приказ, салық бұйрығын шығарамыз. Салық бұйрығын шығарып, жаңа жеке тұлғаға және сот орындаушыларға жібереміз. Сот орындаушылар ол өздерінің шараларын арғаты өздері қолданады. Яғни ол жерде счеттарын блокировка қояды, мүлікін блокировка қояды, ограничение дейміз ғой, шектеу қояды. Сосын шетелге шығу мүмкіндіктерін азайтады. Сонымен қоса соттың шешімімен 10 тәулікке дейін қамауға құқығы бар олардың. Енді мынау жаңағы осы көп мәселе осы азаматтарымыздың ішінде. Жаңа берешегім бар екенін ескертпесен, банктік менің картамды бұғаттап тастады дейді. Содан кейін жаңа ескертпестен шетелге шығуға шектеу қойып қойыпты деген шағым жиі айтылады. Бұл ескертпей қалды деген сылтау ма? Ол міндетті түрде ескертіле ме? Кім кімге міндетті түрде ескертіледі. Яғни қазір электронды, бәрінде электронды күліш дейміз ғой. Есеп электронды кілттер бар. Сол арқылы көбісіне хабарлама келіп тұр, оларға түсіп тұр. Сол хабарлама жеткеннен кейін ол алды деп есептеледі. Яғни ол кабинетте тұр, ол өз көріксемей тұр, келіп тұр. Одан кейін біз оны жеке сот орындаушыларға жібереміз. Жеке сот орындаушы жаңа жоғарыда айтқан шараларды қолданады. Ол қолданған үшін ол тегін емес, өз 25% өндіреді жаңа салық төлеу үшін. Оның мысалы 100 мың теңге қарызы болса, 100 мың теңгені бір өндіреді, үстінен тағы 25 мың теңгені жаңа салық төлеуші. Үстеме, тағы да қызметіне қарай алады. 25%-ға дейін жеке сот орындаушыларын алады содан. Сол себепті мен халықты шақырам, өз еркімен уақытылы төлесін деп. 25% қалтасында қалады әркімнің. Жақсы, қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз, сондықтан қандай да бір студия қонағына сауалдарыңыз болса, салық мәселесіне қатысты, мүлік, көлік, жер салығына қатысты қандай да бір сауалдарыңыз болса, мазалап жүрген хабарласыңыздар. Студия қонағы Алматы облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің бөлім басшысы Асхат Айтмолдаұлы. Асеке, енді мынау тағы да бір мәселе. Егер салықты 5 жыл төлемеген жағдайда, оның өсімпұлы қалай болмақ? Қазір рақымшылдыққа кіре ме? Ондай азаматтар да бар ғой, жоқ емес? Бар. Соңғы 5 жылда есептелген өсімпұлдың бәрі, егер қазір бүгінгі таңда негізгі қарыз сомасын төлеген жағдайда өсімпұлдар шегерледі. Ол бұл акция дейміз ғой, рақымшылық біздің 31 желтоқсанға дейін жалғасады. Осы айдың, осы жылдың? Осы жылдың, міне жыл бітіп келе жатыр, 31 желтоқсанға дейін негізгі қарыз сомасын төлеп үлгеру керек. 31 желтоқсанның өзінде төлесе де ол кісі ілінеді рақымшылыққа. Ең жаңаны пайдаланып кетуге болады рақымшылықты. Демек, бұл рақымшылдық ешқандай жаңағы ол 2009-2018 деген жылдарға қарамайды. 5 жыл ма, 6 жыл ма, 7 жыл ма, мен дұрыс түсіндіріп, бәріне рақымшылдық жасалынады. Тек 31 желтоқсанға дейін. Ал енді 21 жылы қайтеміз. Алда келе жатқан мынау жаңа жылда, босағадан атта қалдырған жылда қандай да бір жеңілдіктер болуы мүмкін? Ол жерде рақымшылық қарастырылған жоқ. Рақымшылық осы биыл екінші жылы созды, 31 желтоқсанға дейін болады. 31 желтоқсанын төлесе, келесі 21 жылдың 5 қаңтарына дейін жаңа есепшоттан шығарылады өсімпұлдар. Жақсы, енді мынау қандай да жағдайда мынау банк карталарын бұғаттап ақша алу мүмкіндігінен айырасыздар. Бұл қалай жаңағы банкпен тікелей сіздердің өзара келісімдеріңізбен жүзеге аса ма, жоқ жаңағы құзыретті органдардың сәрекетімен бе? Қалай болмақ? Банктер қазір дербес есепшотта бар қарызды банктер көреді. Олардың системасы да өзі отказ береді. Мына қарызыңыз бар деп. Одан кейін жаңа салық төлеуші банктің қосымшалары арқылы немесе қазпошта арқылы төлеген кезде ол түсет қарызды, жабылады. Үлкен сомалар болса бір МРП дейміз ғой, бір айлық есептік көрсеткіштен жоғары қарыздардың бәрі жеке сот орындаушыларға жіберіледі. Олар жаңа өз әрекеттерін бәрін қолданады. Енді Асхат мырза, мынау енді көпшілігі бәріміздің жаңағы жыл сайын төлейтініміз бұл көлік салығы. Өйткені көлік салығының өзі пайызы да жоғары ғой төлейтін адамдардың. Сомасына байланысты. Ол жаңағы текше метріне де байланысты дейміз ба? Қалай дейміз? Қалай есептейтін едік мынау жаңағы? Қозғалтқыш көлеміне байланысты төлейміз ғой. Мәселен, менің жаңағы мініп жүрген көлігімнің
жыл сайынғы салығының мөлшері 11 мың теңге деп алайық. Болмаса 10 мың теңге деп алайық. Егер мен 2 жыл төлемесем, я болмаса 1 жылды жаңағы өткізіп жіберсем, өсімпұлды сіздер қалай есептейсіздер? Мөлшерін қалай шығарасыздар? Ол автоматты түрде есептеледі. Оны жаңағы калькулятор арқылы ма? Калькулятор арқылы есептеледі, электронды. Но мөлшерін айта кетші, соның қалай ол? 2% болатын отставка рефинансирования Нацбанка. Банк Нацбанктың рефинансирования деңгейі бар, содан 2%. Ол суммамен айтқанда, шамамен. Шамамен сумма негізгі қарыз сомасына байланысты әртүрлі болады. Мәселен 10 мың теңге деп алып қарайық. Сомасы үлкен болған сайын ол үлкейе береді. Мәселен 10 мың теңге деп алып қарайық. 10 мың теңге енді бір күнне бір күнне емес енді 10 күнде бір күнне 1 мың теңге 1 теңге шығар. Ол аз. Бірақ бірте-бірте көбейе береді ол. Сомасы аз. Жақсы, түсінікті. Сіздің енді сөзіңізден ұққанымыз дәл қазіргі уақытта халықтың барлығы 31 желтоқсанға дейін өз бетінше қандай салығы бар, барлығын тексеріп алып, мына рақымшылдыққа ілігіп кету керек қой. Иә. Yeah. Негізінен. Жақсы, енді мынандай жағдайларда кездесіп жатады. Өткен аптада осы салыққа қатысты бір хабарымызда біздің арнаға бір адам келді. 20-30 жыл бұрын көлігін сатып жіберген, бірақ сол көлігіне салық келген. Осындай мыңдаған адам бар. Бұлардың мәселесін өзі шешудің жолы бар ма? Мәселен, мен 5-6 жыл бұрын, я болмаса 20 жыл бұрын көлігімді сатып жібердім. Бірақ та сол көлік менің атыма тұр, менің атымда тұр, мен сенім қатпен жіберген. Соның салығы маған келіп жатыр. Бұндай жағдайда не істейміз? Қалай қыламыз? Енді өзіңіз былай сенім хат жазған кезде ішінде жазған текст оқысын қарасаңыз. 3 жылға дейін сенім хат негізі уақыты жарайтын жарамдылығы. Жарамды. Енді ол жерде сіз сенім хатпен сенім тапсырасыз. Сіздің атыңыздан, чтобы выступал от вашего имени деп тұрады, сондай жазулар бар. Но ол өз атын ауыстырмайды. Салық, көлік салығын төлеуші болып кім табылады? Бұл жерде көлік салығы төлеуші болып кімнің атында тіркеуде тұр, сол кісі салық төлеуші болып есептеледі. Яғни сіз көлігіңізді кезінде сенім хатпен сатып берсеңіз, өкілетті органдардың мәліметі бойынша сіздің атыңызда тұр. Ол мәлімет бізге түседі, біз сізге есептеп береміз. Сізден өндіреміз одан кейін. Ал енді көлік иесі өмір болғаннан кейін жаңағы өмірден өтіп кететіндей де жағдайлар болады. Ондай уақытта кімге жауапты? Ондай уақытта ол кісі өмірден озбай тұр. Осы жерде сөзіңіз аузыңызда, мен сізді сөзіңізді бөлуге мәжбүр болып тұрмын, себебі хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш, көрермен, байланыстасыз. Тыңдап тұрмыз, сауалыңызды қоя беріңіз. Мен сауалым сізге қойын деген, мен машина болғанда 12 жылы жоғалған, налогтан маған налогтан не келіп тұр. Сол налогты өшірді, енді ана жеке сот орындаушы мен шотын арызға қойып тастаған. Сол кісі мені құқылыма ашуға, ел ол кісіге осылыға төлеу керек. Мен машина болғанда налогтан бәрін шығарды, болғанда деген справку бәрін өткіздім. Енді маған шотын ашу керек болып тұр. Шот бағатта отыруда, сол енді соғыс айтады маған осылығы төлеседі. Мен не үшін төлеймін ол онда жоғалған машине? Справка бәрі өткізген. Жол полициясына бардыңыз. Анықтама қағазын бәрін алдыңыз. Бәрі мен справка өткіздім ол. Департаменттен өткіздім. Енді мен сол сот орындаушы мен шотын бұғатқа отырды. Қарызда салығы бар ма екен? Сауалыңыз қоя берсеңіз болады, көрермен желіде. Салықта қарызыңыз бар ма? Салықта бәрі қарыз жоқ мен. Қарыз. Дегенде налогтың бәрі өшірілді, нөл. Қарызыңыз жоқ болса, жаңа жеке сот орындаушы, ана бұл жерде салық 2018-ден бастап сізге есептелмейді, если несі уголовный туралы несі болса, уголовный іс қозғалса, оған дейінгілер есептеледі, оны төлеуіңіз керек. Соған дейінгі сумманы төлейсіз, соның пайызын төлеуіңіз керек оған. Жаңа жоғарыда айтып кеттім, ол 25%-ға дейін алады. Түсірдімде налогтан қарыз жоқ. Просто мен сот орындаушы мен шотымды бұғаттап отырсам аша алады ғой. Жеке шотын бұғаттап тастады сот орындаушы дейді. Енді мен кімге барып жүгінемін, кімнен кім ашып береді оны маған дейді. Жеке сот орындаушы ашады. Жеке сот орындаушы мен 18-ге дейінгі салықтың қарызы болса, соның пайызын өндіреді олар, өздерінің қызметі ол. Жоқ, менде вообще салықтан қарыз жоқ. Салықтан жоқ болса, сол салық органға барыңыз, жаңа приказды отмена жасап береді. Жасалу керек ол, жасалынған шығар.
негізімен төлеуге міндетті емеспін ғой услуга. Жоқ, 18-ге дейінгі қарыз сомасын өндірген болса, төлейсіз. Ал мына жағдайда сіз уже төлемейсіз. Сізге қарыз өндірген жоқ қол. Жақсы, түсінікті. Көрермен, қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Алакөл өңірінен. Алакөл ауданынан. Аха. Жақсы, рахмет. Біздің редакторларымызға байланыс нөміріңізді қалдырыңыз. Алакөл ауданынан дейді. Енді бұл кісі ертең қайда барып, кімге жүгіну керек, жолын түсіндіріп жіберейік. Ертең барып, бірінші мәселе жергілікті салық басқармаларына барады. Мемлекеттік кірістер басқармаларына. Аудандық. Сол жерден көреді, тексереді. Жаңа салық бюроғы дейміз ғой, салық бюроғы атмена болады. Бірін баста шыққанда, сосын кейін жаңағындай реттелгеннен кейін құжаттарды ол атменаға подлежит. Атмена жасайды да, оны жеке сот орындаушыға жібереді. Жақсы, түсінікті. Енді Асхат мырза, біздің санаулы ғана минуттарымыздың қалғанын ескертіп жатыр. Осы жерде айта кетейік, салықтан кімдер босатылған? Қай салықтан? Көлік, мүлік, жер салығынан босатылған жандар. Мүгедектер бар, Ұлы Отан соғысының ардагерлері бар, ішінде мать-героиня дейміз. Көп балалы аналар. Сосын жаңа неден шаруа қожалығы 2,5 мың кубқа дейінгі машинелерден босатылады, одан үлкендерден босатылмайды. Сосын тағы кейін биыл заң енгізілді. Войны интернационалистіне де тажик-афганский границада служба болғандар 20 жылдан бастап босатылады олар. Жақсы. Бұны сұрап тұрғаным мынандай сұрақ. Мәселен, мен жаңағы қозғалтқыш тетігі дедіңіз бе, жаңағы есептейтініміз көлікке қатысты. Я 4-7, я болмаса 5-2 үлкен сондай көлемдегі көлікті сатып алдым. Оны көп балалы өзімнің анамның атына тіркеп қойдым. Бірақ көлікті жүргізіп жүрген өзіммін. Ондай қозғалтқыш көлемі үлкен. Автокөліктерді сіз егер 31 желтоқсан 2013 жылдан кейін жаңа меншік иесін ауыстыру арқылы оформить етсеңіз өзіңізге, анаңызға, ол кісі босатылмайды. Егер ол кісінің атында бұрында тіркеліп, 13-ке дейін тіркеліп тұрса, ал сіз 18-17-де бір ГБО, газовое оборудование бірдеңке қойдыңыз да, қайтадан ауыстыруға міндетті болып қалдыңыз, техпаспорт. Ол кезде босатылады. Ал егер собственнигі ауысып, анаңызға келіп тұрса, ол кісі босатылмайды. Жақсы, түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Сонымен хабарымызды да түйіндейік. Қайырлы кеш, көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Қонаққа қояр сұрағым. Биылғы жылдың көлік салығы қай мерзімге дейін төленуі керек? Бұрындары 31 желтоқсан деп жүрмеседі ғой. Рахмет көрермен сауалыңызға. Я көрерменіміз кішкене эфирімізге кешуілдетіп қосылған сияқты, өйткені біз хабар басында айта кеттік. Бұл кісі дұрыс айтады, 31 желтоқсанға дейін төлеу керек көлік салығын. Бірақ биыл парламент өздеріңіз білесіз, өткенде қозғады, 1 сәуірге дейін жылжытты. Жылжытқанда шегерді 20 жылды 1 сәуірге дейін. Сол қолданысқа енгізіледі деді, бірақ бізге әлі официально жоғарыдан түскен жоқ. Жақсы, ол әлі қарастырылып жатыр ғой. Қарастырылып жатыр, иә. Асхат мырза, уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сізбен біз айтатын бұл мәселе бір хабардың аясына сыйғызу мүмкін емес. Десе де сізбен бізді тамашалап отырған көрермендерге айтарыңыз болса, аз ғана уақыт бөлейік сізге. Мархабат, қысқа нұсқа. Салық төлеушілерге айтарым, осы екінші рет беріліп тұрған салық амнистиясын тиімді пайдаланып, негізгі қарыз сомасын төлеп, осы 25%-ға дейінгі жаңа жеке сот орындаушылардың ақысын төлемеуге тырысыңыздар. Уақытылы төлесеңіз, ешкім ешқандай қосымша 25%-ын өндіртпейді. Және осы жылдың соңына дейін төлеп, рақымшылықты пайдалануларыңызды сұраймын. Мүмкіндікті жібермеңіздер. Үлкен рахмет, қымғы тірлігіңіздің арасынан бізге уақыт тауып келіп, сұрақтарымызға жауап беріп, сұхбатқа келісім бергендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Қадірлі көрермен, бүгінше осы. Мен сіздермен келесі хабарға дейін қоштасамын. Жақыныңызға жанашыр болыңыз. Келесі кездескенше.